Ассаламу жақында видео түсірем деген едім, сол сөзімде тұрып, қазір видео түсірем. Сіндер көріп тұрғандай, бүгін 1 қаңтар, 10-нан 40 кетті. Бүгінгі талдайтын нұсқамыз 0351 деген нұсқа, соны математикасын талдаймыз. Бірінші есебіміз, 8-ден 1-дің минус 3 плюс x дәрежесі тен 512 дейді. Жалпы 512 деген сан жайлы ойланатын болсақ, ол қандай сан? Ол 8-дің кубы. 8, 64, 512. Енді қараңдар. 8-дің кубы болатын сан 8-ден 1-дің минус 3 дәрежесі болады. Сонда қараңдар, 8-ден 1-дің минус 3 плюс x дәрежесі 8-ден 1-дің минус 3 дәрежесіне тен болып тұр. Негіздері бірдей болғандықтан біз дәреже көрсеткіштерін теңестіре аламыз. Минус 3 плюс x тен минус 3-ке. Мына жақта ұзақ ойланудың қажеті жоқ. Минус 3 плюс x-ымыз минус 3-тің өзіне тен болса, демек, мына жақта x ештеңені өзгерткен жоқ. X-тің әсері жоқ, яғни x-ымыз 0-ге тен. Сонда е нұсқасы шығады екен. Келесі есеп. Өрнекті ықшамданыз. Түпрасты 5 плюс 2 түпрасты 6 минус түпрасты 5 минус 2 түпрасты 6. Осындай есептер келген кезде, ең алдымен нені ойлану керек? Аха, мына түпрастындағы сан қандайды бір санның квадраты деген сөз. Яғни, мына тұрған өрнек қандайды бір өрнектің квадраты деген сөз. Сонда, қандай формула бойынша ашылады? А плюс минус b. А плюс минус b-ның квадраты. Ол бізде тен екен. А квадрат плюс минус 2ab плюс b квадрат. Енді қараңдар, әдетте мына түпрастысы бар бөлігі мына 2ab дегенге тиісті болады. Сол үшін бізге қалатыны жай ғана қайсысы а, қайсысы b екенін түсіну. Бізде қараңдар, а квадрат қосылған b квадратымыз мына 5-ке тең болу керек. 2ab-ымыз 2 түпрасты 6-ға тең болу керек. Сәл ойланатын болсақ, түпрасты 3 плюс түпрасты 2 деген а мен b-ның орнына жарайтын түсінеміз. Қараңдар, квадратты айтын болсақ, түпрасты 3 плюс түпрасты 2-нің квадраты тен екен 3 қосылған 2 еселенген түпрасты 3 көбейтілген түпрасты 2 түпрасты 6-ға тен түпрасты 2-нің квадраты 2. Сонда мына 3 пен 2-ні қосқан кезде біздің мына 5-іміз шығады екен. 2 түпрасты 6 міне 2 аб-ға тен. Енді екінші өрнек табатын болсақ, 5 минус 2 түпрасты 6 дегеніміз ол түпрасты 3 минус түпрасты 2-нің квадраты деген сөз. Сонда қараңдар, біздің мына өрнегімізді басқа түрде көшіп шығатын болсақ, не шығады екен? Түпрасты 3 плюс түпрасты 2-нің квадраты, осын бәрі түпрастында. Минус түпрастында, түпрасты 3 минус түпрасты 2-нің квадраты. Енді түпрастынан шыққан кезде, түпрасты 3 плюс түпрасты 2 минус түпрасты 3 минус түпрасты 2. Біз көріп тұрғандай түпрасты 3 пен түпрасты 3 жойылып кетеді екен. Қалатыны 2 түпрасты 2. Себебі қараңдар, мына жақта минус және минус. Минус минусымыз бізде плюс болып кетеді. Сол себепті түпрасты 2 плюс түпрасты 2. Ол тен 2 түпрасты 2. Сонда жауабымыз C нұсқасы шығады. Енді мынандай сұрақ туындауы мүмкін. Ағай, не үшін сіз мында түпрасты 3 минус түпрасты 2 деп алдыңыз? Неге? Түпрасты 2 минус түпрасты 3-тің квадраты деп, одан кейін түпрастынан шыққан кезде неге мына өрнекті алмадыңыз деген сұрақ туындауы мүмкін. Себебі түпрастынан теріс емес сандар шығу керек. Түпрасты 3-іміз түпрасты 2-ден үлкен. Сол үшін түпрасты 2 минус түпрасты 3 десек, 0-ден кіші сан шығып кетеді. Сол себепті оны алмадым, тек қана түпрасты 3 минус түпрасты 2-ні алдым. Келесі есеп. Есептеңіз. Аркосинус, косинус, 1035 градус. 1035 градус дегенді есептеген кезде, біз жай ғана келтіру формуласын қолданады екенбіз. Келтіру формуласын қалай ыңғайлы қолданса болады? 360-қа бөлінетін градусты алып тастасақ болады. Мысалы, осы жағдайда косинус 1035 градусқа ең жақын болатын бұрыш қандай? 1080. 1080 градус деген ол 3 еселенген 360. Косинустың периоды 2π болғандықтан алып тастай аламыз. Сонда
1080 градус тап тастайтын болсақ, бізде минус 45 градус шығады. 45 градус, минус 45 градуста косинусымыз бізде түпрасты 2 бөлінген 2 кетен. Енді сұрақ, аркосинус түпрасты 2 бөлінген 2. Аркосинусты іздеген кезде біз мына бірінші екінші шеректен іздейміз. Сонда жауабымыз мынау бізде 45 градус екен. Пи бөлінген 4. Келесі, 2 еселенген арксинус түпрасты 3 бөлінген 2. Қай кезде синус түпрасты 3 бөлінген 2-ге тен? Пи бөлінген 3-ке. Енді соны 2 еселеп жатса, яғни 2 пи бөлінген 3 деген сөз. Енді, минус 3 арктангенс түпрасты 3. Қашан арктангенс бізде түпрасты, яғни, қашан тангенс бізде түпрасты 3-ке тен? Біздің тангенсіміз пи бөлінген 3-ке түпрасты 3-ке тен. Енді соны 3-ке көбетеміз дейді. 3-ке көбететін болсақ, 3 пен 3 қысқарады, сонда минус пи шығады екен. Сонда нәтижеміз қандай? Пи бөлінген 4, қосылған 2 пи бөлінген 3, минус пи. Ол бізде тен екен. Мына екеуін айырмасын алсақ, минус пи бөлінген 3 шығады, яғни пи бөлінген 4, минус пи бөлінген 3. Ортақ бөлімге келтіретін болсақ, ол 12. Сонда 12-ден 3 пи, минус 4 пи, яғни минус пи бөлінген 12. Сонда жауабы А нұсқасы шығады екен. Келесі есеп. Функцияның туындысын табыңыз. Функцияның туындысын алған кезде, қарандар, мынау қандай функция? У көбейтілген В түріндегі функция. Осыдан туынды алған кезде, бірінші У-В, одан кейін У-В-. Енді қарандар, біздің жағдайда, мына х-тің туындысы 1, одан кейін синус 3х плюс 2-ні өзін жазып шығамыз. Синус 3х плюс 2. Енді х-тің өзін жазамыз, синустың туындысын аламыз. Синустың туындысы косинус 3х плюс 2. Одан кейін мына 3х плюс 2-ні өзінен туынды алған кезде 3 шығады. Сонда синус 3х плюс 2 плюс 3х косинус 3х плюс 2. Мұнда е нұсқасы шығады екен. Синус 3х плюс 2 плюс 3х косинус 3х плюс 2. Бесінші есеп. Тенсіздікті шешіңіз. Минус 6х минус 17 бөлінген минус х плюс 2 үлкен немесе тен 0-ден. Қарандар. Минус х плюс 2 қай кезде 0-ге тен? Х 2-ге тен болған кезде. Минус 6х минус 17 қай кезде 0-ге тен? Минус 6-дан 17 болған кезде. Енді қарандар. Х-ке әртүрлі мәндерді берейік. 2-ден үлкен мәнді беретін болсақ, алымы бізде теріс шығады, бөлімі теріс шығады. Сонда, мынау плюс болып кетеді екен. Енді, мысалы 0-ді қоя салатын болсақ, 0-ді қоя салатын болсақ, минус шығады. Одан кейін, минус 6-тан 17-тен кіші санды қойсақ, плюс шығады. Сонда қарандар, 0-ден үлкен немесе тен бөлігі қандай болып тұр? Минус шексіздіктен минус 6-дан 17-ге дейін. Мына минус 6-дан 17-ге дейін деген, минус 6-дан 17 деген нүктені қоса. Одан кейін 2-ден плюс шексіздікке дейін. Мына 2 деген мәнді алмаймыз. Өздеріңде байқаған шығарсыздар, мен мынаны ішін боямай қалдырып кеттім. Яғни 2 деген нүктені алмайды. Сонда қарандар, осындай сұрақ туындауы мүмкін. Ағай, не үшін 2-ні алмайды? Себебі, минус х плюс 2 деген өрнек бізде бөлімінде тұр. Бөлімінде тұрғандықтан ол 0-ді қабылдамайды. Яғни х-іміз 2-ге тен емес екен. Сонда жауабымыз А нұсқасы шығады. Келесі есеп. Өрнекті ықшамдаңыз. Ықшамдайық. С-ні бірден жақшаның сыртына шығарайық. С минус А шықты. Бөлінген А квадрат. Жақсы. Мына жақта бөлу таңбасы тұрғандықтан бөлшекті төңкеріп жіберсек болады екен. А квадрат, мұнда С минус А. А квадрат пен А квадрат қысқарады. С минус А мен С минус А қысқарады. Нәтижесінде қалатыны тек қана С. Келесі есеп. Егер P тен 2А минус 3 болса, онда 3P минус 6А плюс 7 өрнегінің мәнін табыңыз. Мұна P-ні 3-ке көбейте салайық не шығады екен? 6А минус 9
енді осыдан 6-ан алып таста дейді. Плюс 7. Не істегенін түсінген шығарсыңдар, е? P-міз 2-а минус 3-ке тең екен. Онда 3P-ні есептейік дедім да. Мына 2-а минус 3-ті 3-ке көбейттім. 6-а минус 9. Жақсы. Минус 6-а плюс 7. 6-а мен 6-а жойылып кетеді. Минус 9 плюс 7 дегеніміз минус 2-ге тең. Сонда жауабымыз C нұсқасы шығады. 8-ші есеп. Тенсіздікті шешіңіз. Мына жақта маған көп жазуға тура келеді, бірақ орын жетпейін деп тұр, сол үшін тура варианттардың үстіне жаза берейін, жақсы ма? Так, немесе, мына есепті шығармай, жауабын табудың әдісін айтайын. Қарандар, біз көріп тұрмыз, мұнда 2 синус x плюс 3, x бөлінген 3 плюс пи бөлінген 6 плюс 2 бірасты 3, үлкен нөлден болып тұр. Тура үлкен деген сөз, жақшамыз бізде жай жақша болады деген сөз. Онда мына B нұсқасы қате дейміз бірден. Одан кейін, әдетте синус x, мысалы 2 синус x плюс 2 бірасты 3 үлкен нөлден болатын болса, біз білеміз, периодта бізде 2 пика деп жазып тұру керек. Плюс 2 пика плюс 2 пика жауапта тұру керек. Біздің жағдайда x бөлінген 3. Олай болатын болса, қарандыр, x бөлінген 3 деп тұрса, онда мына 3-ке көбейту керек деген сөз. Периодымыз мысалы 2 пика болатын болса, мына 2 периодты білдіретін белгі мына 2 пика болатын болса, x бөлінген 3 жағдайында керісінше 3-ке көбейтіп жіберемін. Сонда жауабымызда плюс 6 пика деген болу керек екен. Ондай бізде тек қана А нұсқасында бар. Минус 3 пи бөлінген 2 плюс 6 пикадан 7 пи бөлінген 2 плюс 6 пикаға дейін. Қалған нұсқаларды қарасақ, 2 пика, 2 пика, 3-тен 2 пика. Енді дұрыстап шығаратын болсақ, басқаша жазамыз, е? Бірден көрсетейік. 3-ті, тұрасты 3-ті 10 жағына жіберетін болсақ, минус тұрасты 3 шығады. Одан кейін бәрін 2-ке бөлетін болсақ, үлкен минус тұрасты 3 бөлінген 2-ден. Мынандай өрнек шығады, е? Синусымыз осыдан үлкен екен. Енді қараңдар. Бірлік шеңбердің бойынан синус қай кезде минус тұрасты 3 бөлінген 2-ке тең болады деген бұрыштарды тауып алайық. Ой y осин бойынан минус тұрасты 3 бөлінген 2-ні тауып аламыз. Одан кейін ой x осине параллель түзу жүргіземіз. Ол біздің шеңберімізді 2 нүктеде қиып өтеді. Сонда біздің синусымыз осыдан үлкен болатын болса, осының жоғарғы бөлігі деген сөз. Енді мына бұрыштар, қандай бұрыштар? Ол бізде минус пи бөлінген 3 және 4 пи бөлінген 3. Сонда қарандар, біздің синус, яғни біздің x плюс 3, x бөлінген 3 плюс пи бөлінген 6-мыз, минус пи бөлінген 3 плюс 2 пикадан үлкен, және 4 пи бөлінген 3 плюс 2 пикадан кіші. Соны жазайық. X бөлінген 3 плюс пи бөлінген 6, үлкен минус пи бөлінген 3 плюс 2 пикадан кіші, 4 пи бөлінген 3 плюс 2 пикадан. Пи бөлінген 6-ны 2 жағынан дап тастайтын болсақ, сол жағында не шығады? Сол жағында минус пи бөлінген 2 плюс 2 пика. Так, мына жақта x бөлінген 3, 10 жағында 4 пи бөлінген 3-ке пи бөлінген 6-ны қоссақ, ортақ бөлімі 6 шығады. Сонда 8 пи бөлінген 3 плюс 8 пи бөлінген 6 плюс пи бөлінген 6. 9 пи бөлінген 6. Кешіріңдер. Айырмасын алу керек. 7π бөлінген 6. Аудын орнына қосып қойыппын да. Дұрыс. 7π бөлінген 6 плюс 2πk. Енді 3 жағында x-ке көбейтейік. Сонда x-іміз үлкен екен. Минус 3π бөлінген 2 плюс 6πk. Және кіші екен. 7π бөлінген 2 плюс 6πk-дан. Біз көріп тұрғандай ол А нұсқасына сәйкес келеді екен. Минус 3π бөлінген 2-де плюс 6πк-дан 7π бөлінген 2 плюс 6πк-ға дейін. Келесі есеп, тенсіздіктер жүйесін шешіңіз. Мына жақта тіпті шешудің де қажеті жоқ, шын айтсам. Қарандар, логарифм 2 негізі бойынша x квадрат минус 7. Анықтау облысы бойынша мына өрнек 0-ден үлкен болу керек. Олай болса, x квадратымыз 7-ден үлкен екен. Енді қарандар, А нұсқасында квадраты 7-ден кіші болатын сандар жауапқа кіріп тұр. Қате деген сөз B нұсқасы да тура сол. C нұсқасында да так, C
цены схасында осы жағынан проблема жоқ. Бірақ қаранды, қандай проблема бар? Бірінші жолды қанағаттандырмай тұр. 3x минус 1 деген 10 жағынан шектелген. Демек, ол плюс шекстікке дейін баруы мүмкін емес. Е нұсқасы болса, жаңа айтқандай, квадраты 7-ден кіші болатын сандар жауапқа кіріп тұр. Сол үшін мынаны жауап ретінде қарастырмаймыз. Сонда дұрыс жауабымыз тек қана Д нұсқасы. Шешімі жоқ. Так. Келесі есеп. Дұрасты 9 минус x квадрат көбетілген косинус x тен 0 теңдеуінің минус пи және пи аралығына тиісті түбірлерін табыңыз. Ең бірінші 2 түбірі, міне, дұрасындағы 9 минус, 9 минус x квадрат тен 0 деген шешетін болсақ, біздің x-міз тен екен плюс минус 3-ке. Плюс минус 3 мына аралыққа тиісті. Себебі пи дегеніміз 3-тен үлкен сан, 3.14 деп арғарай кете береді. Минус пи дегеніміз минус 3.14 деп арғарай тағы да шексті кеден кете береді. Айтер, бізге бастысы мына плюс-минус 3 деген сандар минус пиден пиге дейінгі аралыққа тиісті. Келесі. Косинус x қай кезде 0-ге тен? Косинус 0-ге пи бөлінген 2 плюс пикада 0-ге тен. Енді қарандар, бізде осы аралыққа тиісті болатын жауаптары плюс пи бөлінген 2 және минус пи бөлінген 2. Сонда біздің дұрыс жауабымыз мына Б нұсқасы шығады екен. Келесі есеп. Берілген сурет бойынша қай теңсіздіктің шешімі x, y, y жазықтығында боялған бөлік арқылы көрсетілгенін табыңыз. Дейді. Осы суретте төменгі бөлігі штрихталған деген сөз, яғни y-іміз кіші немесе тен 7-тен 3 x минус 3-тен. Енді ортақ бөлімге келтіретін болсақ, 7 y кіші немесе тен 3x минус 21-ден. Осын бәрін бірге жинайтын болсақ, 7 y минус 3x кіші немесе тен минус 21-ден. Ол бізде а нұсқасына сәйкес келеді. Келесі есеп. Кубтың қырын 3 есе арттырса, кубтың көлемі қанша есе артатынын табыңыз. Қарандыр, кез келген 2 куб өзара ұқсас фигура болып келеді. Біз білеміз, ұқсас фигуралардың қандай қасиеті бар. Егер екеуінің ұзындықтарының, сәйкес ұзындықтарының қатынасы k-ға тең болатын болса, яғни ұқсастық коэффициенті, онда аудандарының, сәйкес аудандарының қатынасы k квадратқа тең екен. Сәйкес көлемдерінің қатынасы k кубқа тең екен. Біздің жағдайда кубтың қырын 3 есе арттырды деген сөз, яғни пайда болған куб, пайда болған кубтың, пайда болған кубпен осы алғашқы кубтың ұқсастық коэффициенті 3-ке тең деген сөз. Яғни, көлемдерінің қатынасын табу үшін 3-тің кубын алу керек деген сөз. 3-тің кубы бізде 27-ге тең. Келесі есеп. Еркеназ интернет дүкенінен бір көйлекке тапсырыс бергісі келді. Төменде тапсырыс берілетін 3 дүкендегі бірдей көйлектің бағасы мен жеткізу құны көрсетілген. Берілген мәліметтерді қолдана отырып, ең тиімді интернет дүкеніне қанша теңге төлейтінін табыңыз. Қарандар, тауардың құны 36, жеткізу құны 4. Яғни, бірінші, яғни интернет дүкенінде алатын болсақ, А деген, онда 40 доллар төлейді екен. Б интернет дүкенінде 42 доллар төлейді екен. С интернет дүкенінде 38 доллар төлейді екен. Енді қарандар, ең тиімдісі 38 доллар, е? Енді 38 долларды 333.5 теңгеге көбейтетін болсақ, бізде 12673 теңге шығу керек. Келесі есеп. Үш бұрышты пирамиданың бүйір қырлары бірдей және төбесіндегі жазық бұрыштар сәйкесінше 60-90-90 градус. Пирамиданың көлемін табыңыз. Қарандар, біз пирамиданың көлемін қалай табатын едік? 3-тен 1 SH. 3-тен 1 SH. S дегеніміз табанының ауданы. H деген биіктік. Енді мына жақта бізге әдейі шатастыру үшін осындай бір пирамиданы салып қойған. Біз оның биіктігін де таба алмаймыз. Табанын да таба алмайтын сияқтымыз. Табанын аудан. Бірақ, шын мәнінде бұлай жасайық. Мына SABC деген пирамиданы төңкеріп жіберетін болсақ, қандай көріністі тамашалаймыз. Қарандық. Біздің
c-мыз мнажақта болсын. Біздің c-мыз мнажақта болатын болса, s-мыз мнажақта болатын болса, а мен b осындай болатын болса, онда қарандық, asb бұрышы 60 градус деген міне. Егер sc қырын алатын болсақ, sc қыры sb-ға да, sa-ға да перпендикуляр. sb-ға да, sa-ға да перпендикуляр. Олай болса, мына cs-міз мына пирамиданың биіктігі болып келеді екен. Сонда қараңдар, оның ұзындығы 1-ге тең. Бізде форма 3-тен 1 sh. Сонда мына h-міз бізде бар екен. Енді жай ғана қалғаны s-ті табу. S дегеніміз оп-оңай табылады, қараңдар. Мынау бізде 1-ге тең, мынау 1-ге тең. Арасындағы бұрыш 60 градус. Иә? Осындай дұрыс үш бұрыш шыға салады екен. Енді оның ауданын таба салайық. Ойша айта салайын, түпрасты 3 бөлінген 4. Бізде формула бар, иә? Дұрыс үш бұрыштардың ауданы а квадрат түпрасты 3 бөлінген 4. А-мыз бізде 1-ге тең, яғни түпрасты 3 бөлінген 4 шыға салады екен. Енді осының бәрін формулаға салайық. 3-тен 1, s дегеніміз түпрасты 3 бөлінген 4, h дегеніміз 1. Осының бәрін көбейтсек, түпрасты 3 бөлінген 12. Жауабы D нұсқасы. Келесі есеп. Тенсіздікті шешіңіз. X квадрат минус 2x плюс 1, X квадрат минус 2x плюс 3, кіші 3-тен. X квадрат бай жасайық. T тен, X квадрат минус 2x плюс 2 дегенді T деп алайық. Онда қараңдар. Мына сан бізде T минус 1, мына сан бізде T плюс 1. Мына кіші 3-тен. Сонда, қысқаша көбейту формуласы бойынша, t квадрат минус 1 кіші 3-тен, t квадрат кіші 4-тен. T квадрат кіші 4-тен болатын болса, t-міз минус 2 мен плюс 2-нің арасында жатады деген сөз. Осы түсінікті ме? Ай. Қазір прямой эфирде отырғандай өзім сезім қалдым да, сол үшін сұрақ қойып кеттім әдеттегідей. Жақсы. Енді t-ні орнына қояйық. X квадрат минус 2x плюс 2 деп жеке-жеке шығарайық. О, бізде кіші 2-ден. Он жағын бөлек шығарғатырмыз да. 2 мен 2 жойылады. X квадрат минус 2x кіші 0-ден. X квадрат минус 2x қай кезде 0-ден кіші. Егер біздің x-іміз 0 мен 2-нің арасында жатса. Келесі, енді x квадрат минус 2x плюс 2 үлкен минус 2-ден. Сонда не шығады екен? X квадрат минус 2x плюс 4 үлкен 0-ден. Біз не білеміз? Мына жағдайда біздің дискриминантымыз 0-ден кіші. Яғни мына тенсіздік әрқашанда орындалады деген сөз. X квадрат минус 2x плюс 4 0-ден үлкен. О жағынан проблема жоқ. Сол үшін, біз мына x тиісті 0-ден 2-ге дейінгі аралықты алады екенбіз. Сонда жауабымыз C нұсқасы. Келесі есеп. ABC бұрышы берілген. Егер BD кесіндісі B бұрышының бисектрисасы болса, онда DC кесіндісінің ұзындығын табыңыз. DC кесіндісінің ұзындығын оңай таба алады екенбіз. Не үшін? Себебі бізде мынандай теорема бар. Егер бізде бисектриса жүргізілген болса, онда ол қабырғаны осы екі қабырғаға пропорционал түрде бөледі екен. Ол не деген сөз? Қатынас орындалады деген сөз. X-тің 6-ға қатынасы тең екен 8-тің 10-ға қатынасына. Яғни бағыт сақталады да, X-тің 6-ға қатынасы 8-тің 10-ға қатынасына тең екен. Осыдан біздің x-іміз тең екен. 6 көбейтілген 8, бөлінген 14 бүтін 10-нан 8. Жауабы B нұсқасы. Келесі есеп. 50 грамм 30%-тік тұз ерітіндісіне 30 грамм 20%-тік тұз ерітіндісі қосылды. Пайда болған ерітіндінің концентрациясын табыңыз. Ол үшін бұлай жасайық. 20%-ті сол жағынан салып қояйық.
30 процентті 10 жағынан сап қояйық. Жоғарға 50 грамм деп жасып қояйық. А, 50 грамм емес, мына жақта 30 грамм. 30 процентте 50 грамм. Енді қараңдар. Мына 30 грамм мен 50 грамның пропорциясы қандай? Қатынасы қандай? 3-тің 5-ке қатынасы, е? 3-тің 5-ке қатынасы. Енді біз мына қатынастарды аламыз да, керісінше қылып айналдырып жібереміз. Яғни біздің пайда болған ерітіндіміздің концентрациясы, егер осыны сандық осьте бейнелейтін болсақ, ол 5х және 3х деген қатынасты бөледі екен осы кесіндіні. Сонда қараңдар, 5х плюс 3х 8х-ке тең және 20%-тен 30%-ке дейінгі аралық қандай? 10%. Сонда біздің 1х-іміз тең екен 1/100-ден 25-ке. Сонда қараңдар, осы 5х-ті есептейтін болсақ, 5х тең екен 6/100-ден 25%. Сонда 20%-ке 5х-ті қосатын болсақ, 26/100-ден 25%. А нұсқасы шығады екен. Осы түсінікті ме? Ой, қайтадан әдеттегіне сұрап кеттім. Келесі есеп. Тенсіздікті шешіңіз. Тұрасты 4х квадрат минус 4х минус 15, кіші 2х минус 5-тен. Қараңдар, мына жақта ұзақ уақыт шешіп отыруға болады. Әртүрлі жағдайларды қарастырсақ болады, бірақ өте тез жауабын табудың әдісін айтайын. Қараңдар, анықтау облысы бойынша мына өрнек бізде 0-ден үлкен болу керек. Үлкен немесе тен. Олай болса, 2х минус 5-іміз 0-ден үлкен болу керек. Біздің х-іміз 2/2-нан үлкен деген сөз. Енді жауаптарды қарайық. А нұсқасында минус 2/2-нан 1-ге дейін. Ол қате. Б нұсқасы да 2/2-нан үлкен деп айта алмаймыз. Д нұсқасы минус 2-ден 0-ге дейін, 1-ден 5-ке дейін. Ол да сондай. Екі ақ жағдай қалады екен. С және Н жағдайы. Енді осы екеуінің қайсысы дұрыс деген сұрақ туындайды. Егер мен мына 2/2-нан плюс 2-ге дейінгі аралықтан кез келген бір санды қойып, мына теңсіздік орындалса, онда мына Е нұсқасы дұрыс болып шығады екен. Себебі бізде екі ақ жағдай. Егер мен қойған мән осы теңсіздікті қанағаттандырмаса, демек жауап С нұсқасы шешімі жоқ. Енді орнына қоя салайық. Мысалы, мен 3-ті қойғым келіп тұр дейік. Х-тен 3 десек. Не шығады екен? Сол жағында, түп астында 4 еселенген 9, минус 4 еселенген 3, минус 15. Мынау қандай сан шығады екен? Әзірше есептемей ақ қояйық, жай ғана қояйық. 10 жағында 6 минус 5, яғни 1 шығып тұр. Сол жағында не шығады екен? 36 минус 12, 24, 24 минус 15, 9. Тұпырасты 9, 3 кетен. 3 бірден кіші ме? Кіші емес. Олай болса, мына х-тен 3 деген жауап қате екен. Х-тен емес 3-ке. Олай болса, мына Е нұсқасының өзі де қате екен. Онда дұрысы тек қана С нұсқасы. Келесі есеп. Есептеңіз. Мынаны өздеріңде есепте алатын шығарсыңдар, е? Так, көрейік. Жақсы. Мына 0/100-ден 17 мен 0/10-нан 3-ті көбейтетін болсақ, не шығады екен? 0/1051 минус 0/1049 тен 0/1002 Е нұсқасы. Геометрия прогрессияның 4-ші мүшесі 2-ке тен, алғашқы 7 мүшесінің көбейтіндісін табыңыз. Қараңдар, геометрия прогрессияның жалпы мынандай жақсы қасиеті бар. Біз кез келген бір мүшесін алатын болсақ, bn деп алатын болсақ, bn квадрат бізде тен екен, bn минус k көбейтілген bn плюс k. Осы сендерге түсінікті шығар, е? Енді қараңдар, айтады, геометриялық прогрессияның 4-ші мүшесі 2-ке тең, алғашқы 7 мүшесінің қосындысын, көбейтіндісін табыңыз. Сонда қараңдар, b1 көбейтілген b7 дегеніміз, ол не болып тұр? 1 дегеніміз 4 минус 3. 7 дегеніміз 4 плюс 3. Байқадыңдар ма? N минус K, N плюс K. 4 минус 3, 4 плюс 3. Олай болса, мына N деген 4 қо.
Онда B4-тің квадраты шығады екен. Тура сол сияқты. B2 мен B6-ны алатын болсақ, ол бізде B4 минус 2, B4 плюс 2. Ол бізде тең екен. B4-тің квадраты. Тура сол сияқты, енді қайталамай қояйын. B3, B5 тең екен B4-тің квадраты. Одан кейін B4-тің өзі бар. Сонда қараңдар, мынаның бәрін көбейтіп шығатын болсақ, B1, B2, B3, B4, B5, B6, B7 шығады. Ол үшін не істейміз? B4-тің квадраты, B4-тің квадраты, B4-тің квадраты және B4-тің өзі. Сонда B4-тің 7-ші дәрежесі шығады екен. Ол бізде 2-нің 7-ші дәрежесіне тең, ол тең екен 128-ге. Жауабы C нұсқасы. Келесі есеп. Үшбұрыштың катеттері 60 және 91 мм. Үш бұрышқа іштей сызылған шеңбердің радиусын табыңыз дейді. Осы есепте бізге нені табу керек? Үш бұрышқа іштей сызылған шеңбердің радиусын табу керек. Оны табу үшін бізде керемет формула бар. R тен A плюс B минус C бөлінген 2. Шатастырып алмайық. Бұл тек қана тік бұрышты үш бұрышқа арналған формула. Бізде беріліп тұр. Катеттері мынандай деп тұр. Демек, тік бұрышты үш бұрыш екені бірден түсінікті. Енді бізге жай ғана C жетпей тұр. Жетіспей тұр. А мен Б бізде барда, С жетіспей тұр. Енді С-ні қалай табамыз? Пифагор теоремасын қолданамыз. 60-тың квадраты 3600 қосылған 91-тің квадраты 8281. Осы екеуін қосатын болсақ, не шығады? Так. 11881. Ол бізде қандай санның квадратына келеді? Так. 109-ның квадратына келіп қалады. Көрейікші. Мхм, 109-ның квадраты. Сонда біздің C-міз 109-ға тең екен. Енді есептейік. 60 қосылған 91 минус 109 бөлінген 2. Сонда не шығады? 60 қосылған 91 минус 109 дегеніміз 42 шығады екен. 42-ні 2-ге бөлеміз. 21 шығады. Сонда жауабымыз 21 мм. Немесе 2,11 сантиметр. Жауапта 2 және 8 дегенді алу керек біз. Жауабымыз А нұсқасы. Келесі есеп. Y-тен түпрасты X, Y-тен 2, X-тен 9 сызықтарымен шектелген фигураның ауданын табыңыз. Табайық. Ең алдымен ол фигурамыздың түрі қандай болатынын түсіну керек. Так, Y-тен 2 болса, X-тен 4, е? Мынау 4 болсын, мынау бізде 9 болсын. Енді қараңдар, Y-тен түпрасты X деген функциямыздың графигі шамамен осындай болсын. Так. Міне. Так, Y-тен 2 деген түзуді созамыз. X-тен 9, міне. Және Y-тен түпрасты X. Сонда біздің іздеп жүрген фигурамыздың ауданы осы фигураның ауданы екен, е? Мен штрихтап қойған бөлік. Енді қараңдар, осының ауданын табу үшін не істейміз? Ең алдымен түпрасты x-тен интегралды аламыз да, астындағы тіктөк бұрыштың ауданын алып тастасақ болады. Бірден алып тастаймыз да, қараңдар. Мына тіктөк бұрыштың ауданы неге тең? 2 көбейтілген 5. Яғни 10-ға тең екен. Енді түпрасты x-тің интегралын есептейік. 4-тен 9-ға дейін түпрасты x dx. Ол бізде тең екен. 3-тен 2 x түпрасты x 4-тен 9-ға дейін орнына қоямыз. 3-тен 2 9 түпрасты 9 дегеніміз 27, 4 түпрасты 4 дегеніміз 8. Сонда 3-тен 2 көбейтілген
он тоғыз. Немесе 38 бөлінген 3, немесе 12 бүтін 3-тен 2. Енді осыдан 10 алып тастайтын болсақ, 2 бүтін 3-тен 2 шығады екен. 2 бүтін 3-тен 2 деген 3-тен 8-ге келеді екен. Жауабымыз сонда Е нұсқасы шығады. Түсінбегендер үшін қайталап айтам. Егер біз жай ғана мына интегралды есептейтін болсақ, интеграл 4-тен 9-ға дейін түпрасты x dx дейтін болсақ, онда қазір басқа түспен белгілеп қоям. Онда жалпы мына фигураның ауданы шығатын еді. Біз астындағы тік-тік бұрыштың ауданын білеміз да, сол үшін бірден 10-ды алып тастадық. Интегралдың ішіне кіргізбей, бірден 10-ды алып тастадық. Келесі есеп, өрнекті ықшамдаңыз. Көк түспен жазып көрейік. 3-тің логарифм 2 негізі бойынша 3, көбейтілген логарифм 3 негізі бойынша 2 дәрежесі. Біз білетіндей, логарифмнің мынандай қасиеті бар. Логарифм А негізі бойынша Б, көбейтілген логарифм Б негізі бойынша А, тең 1-ге. Олай болса, 3-тің 1 дәрежесі, мына өрнегіміздің мәні 3-тің 1 дәрежесі, ол тең 3-ке. Сонда жауап 7. 7, ол бізде D-ға сәйкес келеді. Келесі, өрнектің мәнін табыңыз. 40-тың 5 дәрежесі, көбейтілген 4 минус 4 дәрежесі, бөлінген 10-ның кубы. 40-тың 5 дәрежесі деген сөз, 40 деген оқандай сан, 4 көбейтілген 10. 4-тың 5 дәрежесі, көбейтілген 10-ның 5 дәрежесі, көбейтілген 4-тың минус 4 дәрежесі, бөлінген 10-ның кубы. Қарандар, 4-тың 5 минус 4 дәрежесі деген сөз, 4 көбейтілген 10-ның 5 дәрежесі, бөлінген 10-ның кубы деген сөз, 10-ның квадраты. Сонда қалатыны 400 екен. Ол бізде А нұсқасына сәйкес келеді. Келесі, өрнекті ықшамдаңыз. Синус, 2 синус альфа минус 7 пи, плюс косинус 3 пи бөлінген 2 плюс альфа, бөлінген синус альфа плюс пи неге тен дейді. Қарандар, синус альфа минус 7 пи бізде неге тен? Минус. То есть, синус альфа минус 7 пи бізде минус синус альфаға тен. Сонда не шығады екен? Минус 2 синус альфа. Одан кейін, косинус 3 пи бөлінген 2 плюс альфа бізде неге тен? Синус альфаға тен. Енді қарандар, синус альфа плюс пи бізде неге тен? Минус синус альфаға. Сонда қарандар, алымында минус синус альфа, бөлімінде минус синус альфа, нәтижесінде 1 шығады екен. Ол бізде 1 дегенге сәйкес келеді, одан кейін, так, осымен болды, сонда жауабымыз А нұсқасы екен. Келесі есеп. Цилиндрдің осьтық қимасының диагоналі 6 см-ге тең және табан жазықтығына 30 градустық бұрышпен көлбеген. Цилиндрдің көлемін, толық бетін және бүйек бетін ауданын табыңыз деп екірет жазып қойыпты. Жақсы. Қарандар, диагоналі 6-ға тең болатын болса, және мына бұрышы 30 градус болса, биіктігі h 3-ке тең екен, диаметрі, табанның диаметрі 3 түпрасты 3-ке тең екен. Енді қарандар, цилиндрдің көлемін, толық бетін және бүйек бетін ауданын табыңыз дейді. Жақсы, цилиндрдің көлемін табайық. Көлемі бізде тең sh-ға. S дегеніміз PR квадрат, көбейтілген H болады екен, сонда. Енді, R-ымыз бізде 3 түпрасты 3 бөлінген 2 кетен. Сонда, P көбейтілген 3 түпрасты 3 бөлінген 2-нің квадраты, көбейтілген H деген 3. Ол тең екен, P көбейтілген 3 түпрасты 3-тің квадраты 27, бөлінген 4, көбейтілген 3. Сонда, 81 P бөлінген 4-ке тең болып шығады екен. 81 бөлінген 4 дегенді қысқартатын болсақ, не шығады екен? 20 бүтін 125. Яғни, ондық бөлшек түріне келтіретін болсақ, 20 бүтін 125 пи куб сантиметр шығады екен. Сонда көлемі C-ға тең екен. Бүйір бетінің ауданы. Бүйір бетінің ауданы
екі пи р аш. Енді орнына қояйық. Екі көбейтілген пи дегеніміз пидің өзі қалады. Р дегеніміз 3 тұпырасты 3 бөлінген 2. Аш дегеніміз 3. Мына 2 мен 2-ні қысқартамыз. 9 тұпырасты 9 пи тұпырасты 3 шығады екен. Яғни F нұсқасы. Сонда 2 де F. Келесі толық бетінің ауданы. Толық бетінің ауданы бұлай шығады екен. 2 пи р. R плюс H. Сонда 2 пи көбейтілген R дегеніміз 3 тұпырасты 3 бөлінген 2. 3 тұпырасты 3 бөлінген 2 плюс H дегеніміз 3. Сонда не шығады екен? Так. Так, 27. 27 бөлінген 2 пи қосылған 9 тұпырасты 3 пи. Мына жақта 54 пи дейді. Оның орнына керісінше 27 бөлінген 2 пи болу керек еді. Так, жақсы. Келесі есеп. Тенсіздіктер жүйесін қанағаттандыратын x-тің бүтін мәндерін табыңыз. Қарандыр, не шығады екен? X-ымыз үлкен немесе тен бірінші жолдан шығатыны минус 12 бөлінген 3, ол минус 4. Мына жерден шығатыны X кіші немесе тен минус 2-ден. Сонда осы тенсіздіктер жүйесін қанағаттандыр. Сонда мына тенсіздіктер жүйесін қанағаттандыратын X-тің қандай бүтін мәндері шығады екен? Минус 4, минус 3, минус 2. Минус 4, минус 3, минус 2. Сонда 2, 6, 8 деген қай жерде бар? Мына А нұсқасында бар екен. Келесі есеп. Алғашқы 190 км жолда автокөлік 50 км сағат жылдамдықпен жүрді. Келесі 180 км-ді 90 км сағат жылдамдықпен. Ал келесі 170 км-ді 100 км сағат жылдамдықпен жүрді. Барлық жүрген жолындағы автокөліктің орташа жылдамдығын табыңыз. Орташа жылдамдықты қалай табамыз? S. Яғни 190 қосылған 180 қосылған 170 дейміз. Бүкіл жүрген жолы. Соны бөлеміз жылдам, соны бөлеміз уақытқа, жалпы уақытқа. Жалпы уақыт қалай есептелінеді? 190 бөлінген 50. Яғни 190 км-ді жүруге қанша уақыт өтті? Одан кейін 180 бөлінген 90. Екі кетен түсінікті. Одан кейін 170 бөлінген 100. Осылай есептелінеді екен. Енді көрейік. Мынау біз алымында бізде не шығады? 540. Бөлімінде 3.8 қосылған 2 қосылған 1.7. Ол бізде тең екен. 540 бөлінген 7.5. Ол бізде неге тең екен? Жетпіс екі километр сағатқа. Егер минутқа, егер метр секунд қайналдыратын болсақ, 20 метр секунд. Сонда біздің жауабымыз Б нұсқасы 3.7 екен. Келесі есеп. ABCDEF дұрыс 6 бұрыш. KLBA квадрат сәйкестендірулердің дұрысын анықтаңыз. Бұл 6 бұрышқа сұрыптай сұлған шемберді алатын болсақ, мынау бәрі бізде радиус, әр бұрышы центріндегі 60 градусқа тең болып шығады екен. Сонда мынау бізде бәрі дұрыс 3 бұрыш болып шығады екен. Яғни 6 дұрыс 3 бұрыш. Осыдан шығатыны 60 градус, 60 градус. Сонда әр бұрышы 120 градусқа тең екен. Енді қарандық. Бұл жерде квадрат тұр дейді. 120 градус минус квадраттың 90 градусы, мынау бізде 30 градусқа тең. Енді қарандыр. Мынау квадрат болғандықтан AB тен AK. Ал AB оған қоса AFK де тең. Осы түсінікті шығар, иә?
Мынау, мынау, мынау үшеуі де тең. Сонда А, Ф, К үшбұрышы тең бүйірлі үшбұрыш болып шығады екен. Сонда мына А, Ф, К бұрышы 75 градусқа тең. Сол сияқты Ф, К, А бұрышы да 75 градусқа тең. Не үшін? Себебі мына Ф, А, К бұрышы 30 градусқа тең. 180 минус 30 150 шығады. 150-ді 2-ге бөлеміз, 75-75 шығады екен. Енді осының бәрін не үшін айтып жатырмын? Бізге айтады. DMF бұрышын табыңыз дейді. DMF бұрышы деген мына X деп белгіленген бұрыш. DC мен AF параллель болғандықтан мына екеуі тең болып шығады. 75-75 градус. Сонда 1-де C шығады екен. 2-де FAK-ны тап дейді. Жаңа көрсетіп қойдым. 30 градус дедім. 30 градус деген F-ке сәйкес келеді. EFM. EFM бұрышы неге тең екен? Жалпы EFA 120 градус болғандықтан 120 градустан 75 градус тап тастаймыз, 45 градус шығады екен. Сонда мынау B. CFB. Міне, дұрыс жауап D нұсқасы. Келесі есеп. Берілген функциялардың ортақ мәндер жиынына тиісті бүтін сандарды, сандарын табыңыз дейді. Яғни, қандай бүтін сандар екеуінің де мәндер облысына тиісті дейді. Соны табайық. Біз білеміз, бізде синус, минус, синус жалпы алатын болсақ, минус 1 мен 1 арасында жатады. Оны минус 3-ке көбейтті деген сөз, минус 3 пен 3-тің арасында жатады деген сөз. Сол себепті мына 5, 9 дегендер болу мүмкін емес. Біріншіден. Екіншіден, тиісті бүтін сандарын табыңыз деген. 0,15 деген бүтін сан емес. Келесі, Y-тен 1, минус 4 көбейтілген 5-тің 3x дәрежесі дейді. Мынаның ең кішкентай мәні 0-ге жуықтайды, бірақ 0-дің өзіне тең болмайды. Сонда қараңдар, 1 минус 4 көбейтілген 5-тің 3x дәрежесі дейтін болсақ, мына сан кіші 1-ден болатыны анық. Сонда қараңдар, біздің жауапта мына 2-ден болуы мүмкін емес. 1 дегенде болуы мүмкін емес. Қалатыны минус 2, 0 және минус 1. Так, 2, 3, 8 деген мына C нұсқасында бар екен. Сонда жауабымыз C нұсқасы болып шығады. Осыны соңына дейін көргендеріне рахмет. Лайк басып жіберіңдер, репост жасап жіберіңдер. Келесі сабақтарда кездескенше.